бүгінгі жасайтын практикалық дағды ол бізде өкпе ассультациясы. Жалпы өкпе ассультациясына келетін болсақ, ең алғашқы өкпе ассультациясы ол біздегі фенедоскоп арқылы жасалынады. Бірінші фенедоскопты аламыз. Және бізде осы арнайы өкпе ассультация кезіндегі арнайы тыңдайтын нүктелер болады. Ол ең алғашқында біз бұғана үсті тыңдайтын нүктеміз. Қарама-қарсы бетте симметриялы. Келесі тыңдайтын нүктеміз бұғана асты. Келесі тағы симметриялы. Және осы кезде науқасқа терең тыныс алып, терең тыныс шығаруын сұраймыз. Енді біздегі келесі тыңдау нүктеміз бұғана орта сызығы бойынша 3-ші қабырға аралықтан 6-ші қабырға аралыққа дейін тыңдап өтеміз симметриялы түрде. Науқасқа терең дем алып және терең дем шығаруын сұраймыз. Келесі тыңдайтын нүктеміз ол бізде науқаста қолын осылай мойын арқасына қоюды, екінші қолында. Және келесі тыңдайтын нүктеміз ол қолтық асты немесе қолтық орта сызығы бойынша қолтық астын тыңдаймыз. Бірінші симметриялы түрде. Және осы қолтық асты сызық бойынша 3-ші, 4-ші қабырға аралық тыңдаймыз. Және осы қолтық артқы сызығы бойынша 7-ші, 8-ші қабырға тыңдаймыз. 7-ші, 8-ші қабырға аралық тыңдаймыз. Енді науқасқа қолын түсіріп, теріс қарауды сұраймыз. Осы кезде қолын алдына қоюды, төс қолына қоюды сұраймыз және сәл басын июді төменге сұраймыз. Осы кезде бізді тыңдайтын нүктеміз ең алғашқысы жауырын үсті. Және омыртқа жаны сызығы бойынша тыңдап кете береміз. Жалпы енді біз қорытындылай келетін болсақ, бұл жерде визикулярлы тыныс, анық визикулярлы тыныс және патологиялық тыныстар жоқ. Және бұл жерде тағы бір жүргізетін практикалық дағды ол біздегі тыныс шиелін есептейміз. Ол кезде қолын кеудесіне қоямыз, бір қолын оң қолымызбен 1 минуттағы дем алып шығарған санап отырамыз. Немесе 30 секундтан санасақ болады. Бұл біздегі 18 ретке тура келді.